Барлықтарыңызға сәлем, достар. Сіздермен бірге Абок, ой, Бакс KZ. Менің жанымда Абакон. Соткам қатып қалды, достар, кешіріңіздер. Техникалық ақаулар. Аздаған пауза. Достар, бүгін біз шахтаға барып портал жасайтын боламыз. Портал жасаймыз деген менің алмас тапқанымның белгісі. Міне, достар, мен алмас таптым. Өтірік айтады. Сенбесең қойыңыздар. Сенбесеңіздер қойыңыздар, мен шынымен таптым. 8 алмас тауып алдым. Мен оны қай шахтадан таптыңыздар десеңіздер, мен бұны мына шахтадан таптым. Иә, осы шахтадан таптым. В общем, мына аяқты көрмедім. Мен осы жерден түстім, түстім, түстім. Қарадым, мына атты көрдім осы, в общем. Осы жерден таптым, в общем. Мына Лукас дейтіндей. Ой, бля. Ей, біз дейтін Клаш ойнап отыр. Мына жанында Абакон деген бір ауру, яғни псих. Қумашы. Психопатр. Ей, кім Клаш ойнайды, айтып жіберіңдерші. Ойбай, бля, сол жақта екенін білемін. Мен мына аяқты көрмедім. Бүгін не істейміз деп едік, портал жасаймыз айтпақшы деп. Мен шахтаны дұрыс араламадым, бұл жерде золото. Басында алмас таппадым мен бұл жерде. Осы шахтада көп таптым. Қалай тапқанымды айтайын, в общем. Қалай тауып едім? Қалай тауып едің? Басында мен деген 4 алмас тауып алдым. 3 алмас ғой, 4 алмас. 4 алмас тауып алдым. Сосын тағы да ана жерден бір 2, сосын немене еді? Красный блок бар ғой, краситель. Соны қазып жатқан кезде ана шеттен тағы бір 4 алмаз ба тұрғанымды көрдім. В общем, сол кезде В общем, алмаз таптым. Ана красительдің астыға қазған кезде тура астымда лава тұрды, өліп қалдым. Сосын ана жақтан таппай жүрсем, үйімнің артында тұр екен. В общем, солай таптым енді. Ой, есек. Ой, енді верстак жасайық. Ағаш жоқ, бля. Луктарды жібереміз, колдундар қайда? Мен шелек керек қой маған, шелек. Достар, в общем, мен үйге барып шелек жасап білейін, оған дейін. Пауза. Жоқ, аздан пауза. Пауза емес. Достар, мен адасып кеттім, в общем. Қайдан келе жатқанымды білмеймін. Мындан бір спаун пойнт тауып алдым. Негізі спаун пойнтты баяғыда тапқан, бұл спаун пойнтты. Заттарын алып алдым, бүйтіп жауып қойдым еще. Сындыра салу керек еді осыны. Бля. Болды. Рубен он үшке көтерілді ма? Баяғыда көтерілген Рубен болды. Қайтты артқа қойшы, бля, жол таппай. Упс. Қалайынан қайтып жеттік. В общем, достар, мен үйден таппай қойдым. Прям мына ұрғаш ат жүргені. Бана ұрғаш ат жаққан деген. Қалай келіп едім? Былай ма? Алма кетті домалап. Көше бойын жағалап. Кім алманы табады, мен сол жаққа барам. Бұл осы жаққа барам. 4 минут енді болған ба, не видео? Менің жанымда Абакон деген психопатр. Сенбей. Ей, Ратжан, алты болуға жиырма бір сағат. Бұл Clash of Clans ойнап отыр, достар. Clash ойнайтындар осының кланының атына кірмеңіздер. Бұның кланы. Елу алты Рус деп тұрады. Бірақ Рубеннің елу алты емес. Мә, мен не іздейін деп едім. Бля, достар, аздан пауза. Достар, қараңыздар, мен үйге келемін дегенше түн батып кеткен. Бағана мен күндіз келіп едім. В общем, қараңыздар. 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 Красав. Ох, бля. Достар, айтпақшы, менде тағы үш алмаз, үш изумруд бар. Ешқайсысын творческий режиммен алмадым. Балық кладь. Кейін, достар. Бұл абоккеміз ауру көрдіңіздер бе? Енді маған челек керек. Челек керек пе дей? Иә, челек керек. Кеттік. Телефонда вообще. Достар, мен чат жер таппай. Достар, аздағы пауза қоя тұрайық. Достар, қараңыздар, мен бір мод қосқам. Иә, бір жай мод қосқам. Ана мотоцикл ма сондай. Мында бір мотоцикл тіріліп кеткен, мен ұрып кетті. Тепкілеп кетті, короче айтқанда. Қараңыздар. Тепкілеп кетті мені. Топас өрмекші ол. Иә, өрмекші, робот өрмекші, достар. Ё-моё. Тепкілеп кетті мені, достар. Мен айтамын, достар, шынымен ұрады екен адамға. Мотоцикл қане, дыр дыр. Қане, баршы, баршы. Ой, бол, бармай оған жаман анау. Тепкілеп кетті. Осылай ма дей? Ой, бля, су алмай жатыр. Қалай алып жүрсің? Басасың суды. Бля, мынандай жерде алмайды ғой. Көлдерде алынады ғой. Ағып жатқан жерінен басынан барып аласың. Ағып жатқан жері қайда? Басынан аласың барып. Басы қайда бұдыға? Осы мәкеш? Ой, бля, кетші бар. Әне алынды ғой. Әне алынды. Мен жоқ. Мен жоқ, енді лава тап. В общем, мен тепкілеп кеткен жаққа қайта барамыз. Алмазный киркаң бар, бар ғой, иә? Қара, тура қолыма түседі ғой. Ух ты, бетіме түседі. Өкінішке орай, алмазный кирка жоқ. Десе болады. Асық бар, асық ойнаймыз ба? Бля, лава қайда? Лава, лава, достар, осы жерде болған. Лава жоқ, лава жоқ. Достар, көрдіңіздер ме? Бұл психопат. Егер бұл псих болмаса, Достар, кешіріңіздер, жармес болып кеттім. Тып-тыныш отырушы еді. Қош, бұл өмір әттең өмір. Өмір жалған дейсің ғой. Кеттім мен. Ей, Нурикке тағы бар екен, Нурикке. Мына психопат айта бермеші. Жағынан бір тиін бе тағы? Нурик KZ, let's go. Мында достар, бағана мен тепкілеп кеткен өрмекші қайда? Ona Месси пулгун екен. Бля, түсініп. Достар, мынау ютуб көріп жатыр. Абакон енді кішкентай бір очкамыз 5 жасар. Шындық, достар, 5 жасар. Де ойна айтам, ойна айтам. 8-де бұл әлі. Ой, Немене отыр? Сегіз дадаңмын ғой мен. Қаншадасың? 95-те. Отыр. Достар, бұл ауырып қалады, кешіріңіздер. Ауырады. Келесі бұнымен бірге видео түсірмеймін, достар. Өйткені бұл ауырады. Өтірік соға береді. Өз ауырғандықтан өз. Иә, достар, мен Иә, достар, да. Достар, мен тамағым ауырып Иә, Достар, көп видео түспеген себебім мен Тамағым ауырып қалды. тамағым ауырып қалған. Біледі ол. Мен айтыстағым алдында видео түсірейін. Достар, Ой, сенің 18 подписчигің. А? Ара. Неме деп жазып жатырмын? Бакс деп. Достар, в общем, лава тапқасын кездесеміз. Достар, міне, сразу лава таптым. Енді қалай құйып жіберді, былай ма? О, обсидиан. Көктемдік выживание 3 дейді. 4 лайк. Ош, булыжникке айналып кетті көбісі. Барға жоқшылық деген бар. Кет. Достар, енді алып көрейік. Абак қоямыз отырып. Маған абок емес, кесірі көп видеоның. Бля, енді обсидианда бір ақ тал шықты ғой. PUBG Mobile. Counter Strike. Атлетики Мадридке Гризманды. Достар, бізде тағы бір лава таптық енді. Өлгенше шығарым біреусі. Ух. Енді қазамыз. Қазір ағып кетеді ана обсидиан қазған бәрі. Оның ана дейді жоқ болады. Айттым ғой. Сен бесікте бел шықпай жатпаған ақыл үйретпейді бала. Ойбай, бля. Айттым ғой бала, өлесің деп. Тірі қалдым. Ағыра. Не болып кетті? Ал, че көрдің бе? Көрмедім, шүкір. Басым мощный ұрды. Ой-ой. Достар, кешіріңіздер. Ана, абок кейіз. Басын тамға ұрып алды. Өліп қалғансың. Достар, в общем, бүгінгі видеода жай жүрдік. Құрысын портал жасамай ақ қояйықшы бүгінгі видео. Келесі серия порталды өзім дайындап қоям. Қайда қоярымды білмеймін енді, достар. Сау болыңыздар. Видео 12 минут болып кетті. Сау болыңыздар.